Барлықтарыңызға сәлем, және де біз өзіміздің EC тақырыбына қатысты ERC тізбек туралы кезекті есебін шығаратын боламыз. Және де біздің бұл есеп бізде Иродов кітабынан алынған 3,169 есеп. Бізде бұл есептің берілгені бізде сыйымдылығы 73 микрофарад және де 100 омды құрайтын резистор мен конденсатор бар, және олар бір-бірімен айнымалы токта параллель жаланған, және де ол жай айнымалы токтың бізде омегасы бар, 314 секундтың минус бірінші дәрежесін құрайды, және де бізге осы тізбектегі толық кедергі, яғни импеданс кедергіні табу керек. Және де біз бұл есепті әрине біз бұған дейін шығарып келе жатқан жаңа әдісіміз computational thinking арқылы, яғни PRADA әдісі арқылы шығаратын боламыз. Есепті бірнеше бөліктерге бөлу арқылы. Ең алдымен бізге әрине есептің суретін салу керек. Міне бізде айнымалы ток, және де бізде токта конденсатор, және де резистор бөлімімен параллель жаланған, және де осы тізбектегі жалпы импеданс кедергіні табу керек. Және де бізде осы PRADA әдісімен шығаратын боламыз. Әрине бізде PRADA әдісінің ең бірінші бөлігі ол pattern recognition, яғни бізде тізбекте не белгілі және де қандай жеттер орын алып жатыр, соны жазайық. Бізде тізбекте әрине бірінші кезекте бізде конденсатор белгілі, резистор белгілі, және де омега борышқы жылдамдық белгілі. Және де бізде pattern recognition екінші бөлігіне біз қандай жайттар орын алып жатыр, соны жазайық. Бізде бұл жерде әрине білеміз, параллель қосылуда кедергілер емес, өткізгіштер қосылады. Соны жазайық. Өткізгіштер қосылады. Сол бізде pattern recognition бөлігі аяқталады. Және де бізде екінші бөлік бізде әрине abstraction бөлігі. Abstraction бөлігіне бізде не маңызды және не маңызды емес, соны жазып шығайық. Бізде маңызды емес заттар. Ол бізде токтың бағыты маңызды емес. Есепте әрине токтың бағыты ешқандай да рөл ойнамайды. Және де бізге осы батареяның немесе осы тізбектегі конденсатор немесе резисторлардың уақыт бойынша өзгерісі маңызды емес, бірақ біз білеміз, онсыз да конденсатор мен резистор ол тұрақты шамалар. Бірақ сонда жазып қояйық, уақыт бойынша өзгеріс маңызды емес. Және одан кейін бізде нелер маңызды, соны жазып шығайық. Маңызды бізде әрине ол резистор маңызды, конденсатор маңызды, және де омега маңызды бізде бұл жерде, яғни борышқы жылдамдық. Және де одан кейін бізде PRADA әдісіне одан кейін үшінші бөлігі бізде әрине ол decomposition, яғни есепті бірнеше бөліктерге бөлу. Decomposition бөлігінде біз есепті бірнеше бөліктерге бөлетін боламыз. Және бұл жерге қарасақ, бізде резистор мен конденсатор параллель қосылған, және де ол толық бір импеданс кедергіні құрайды, және де бізге сол толық бір импеданс кедергіні табу керек. Тізбектегі бізде ең алғаш болып жасайтын жұмысымыз бұл әрине біз конденсаторның реактивті кедергісін табатын боламыз. Конденсаторның реактивті кедергісін табатын боламыз. Және бізде decomposition екінші бөлігіне біз әрине параллель қосылып жасатын боламыз. Өткізгіштер. Және де үшінші бөлігімізде біз осы импеданс кедергімізді есептейтін боламыз. Decomposition бөлігімен аяқтадық. Ал енді бізде ең соңғы бөлік бізде алгоритм, яғни есепті шығару, шешімін табу. Және біз ең алғаш decomposition бөлігіне жазғандағыдай конденсатордың реактивті кедергісін жазайық. Конденсатордың реактивті кедергісінің бізде формуласын білеміз. 1 бөлінген омега С. Және бізде омега мен С берілген. Орнына қойып есептейік. 1 бөлінген 314 көбейтілген 73 көбейтілген 10-ның минус 6 дәрежесі. Және де бізде бұл 43-те 6 омды құрайды. Бұл бізде осы конденсатор арқылы өтетін реактивті кедергі. Және де бізге екіншісі өткізгіштерді жазу керек.
өткізгіш бізде резистор арқылы өтетін өткізгіш бізде 1 бөлінген r-ға тең. Ол 1 бөлінген 100 және де ол 0,01. Ал конденсатор арқылы өтетін өткізгіш бізде 1 бөлінген xc. Ол бізде шамамен 0,0229-ға тең. Енді бізге біз білеміз өткізгіштерді не үшін жаздық, өйткені бізде импеденс кедергінің өзінің тұрақты формуласы бар. Ол 1 бөлінген импеденс кедергі ішінде 1 бөлінген r-дің квадраты қосылған 1 бөлінген x-ның квадратына түбіріне тең. Және біз осы жерден бүкілін таптық. Бізде тек қана 1 бөлінген z, яғни бір импеденс кедергі ғана белгісіз, және соның мәнін есептеп шығарайық. Және де ол бізде шамамен 1 бөлінген 0,0225 береді. Және де бұл есептейтін болсақ, бізде импеденс кедергіміз бізде 40 ohm'ды құрайды. Және де есебіміз шықты осымен. Енді бізде есебіміз симулятормен тексерместен бұрын бізге бір орындайтын бір маңызды жайт. Ол бізде есебімізде ең алдымен бізде бұрышқы жылдамдық берілген, бізге жиілікті табу керек. Біз білеміз, жиіліктің бұрышқы жылдамдыққа қатысты формасы бар. Омега тең 2π f, және осы жерден бізде f тапсақ. F тең омега бөлінген 2π. Омега бізде 314, 2π 628, және есептесек 50 Гц шығады. Енді бұл бізде кейін батареяның 50 Гц-пен қозғалатын жұмыс істейтін білеміз. Соны кейін симуляторға қоятын боламыз. Одан кейін біз симуляторға осының бүкілін қойып, және де біз қандай да бір уақыттан кейінгі батареяда болатын пик волтажды пик карентке бөлетін болсақ, бізде дәл осы тізбекте орын алатын максимум, яғни импеденс кедергі шығады. Ал енді бізге берілген есепті фалсты симулятор арқылы шығарып, біздің бағана шығарған дәлелдеген жауабымызды тағы бір дәлелдеп көрсетейік сіздерге. Міне бізде 50 Гц құрайтын батарея берілген, және де ол тізбек берілген, және тізбекте 73 микрофарад конденсатормен 100 Ом резистор екі бір-біріне параллель жалғанған. Және де екеуін бір-біріне қостық, параллель қостық, және де бір қандай да бір уақыт берейік екеуіне. Міне бізде цикл айналды. Цикл айналғаннан кейінгі осы циклдағы максимум кедергіні біз максимум ток күшіне бөлетін болсақ, бізде осы тізбектің жалпы кедергісі шығатын болады. Міне бізде қарап тұрсақ, жасыл бізде кернеудің графигі, және ол максимумы 10 вольтты құрайды. Ал ток күшінікі болатын болса 250 миллиампер құрайды. Және де 10 вольтты 250 миллиамперге бөлетін болсақ, бізде бағана продаж арқылы шығарған жауабымыз 40 Ом шығатын болады. Осылайша есеп дәлелденді. Бізде есептен берілгенде серия жалғанған батарея 200 Омды құрайтын резистор, және де 100 нанофарадты құрайтын конденсатор берілді. Және де бізде есептің екі бөлігі бар. А бөлігінде біздің батареядағы жиілік 2,5 кГц құрағандағы тізбектегі резистордағы және конденсатордағы кернеуді табу керек. Ал Б бөлігінде дәл осы резистор мен конденсатордағы кернеуді батареядағы тізбек 25 кГц құрағандағын табу керек. Енді біз бұл есепті үйреніп жүрген pattern recognition әдісі арқылы, яғни computational thinking арқылы шығаратын боламыз. Prad әдісі арқылы шығаратын боламыз. Prad әдісі біз білеміз 4 бөліктен тұрады. Біріншісі бізде pattern recognition. Pattern recognition өзінен бізде 2 бөлікке бөлінеді. Біріншісі бізде есепте нелер белгілі, соны жазайық. Есепте бізде резистордың мәні белгілі, батарея белгілі, батареяның мәні белгілі, және де бізде конденсатор белгілі. Және бізде бір ескеретін жайт бар. Бізде берілгенде былай берілген болатын, біз білеміз. Эпсилон тең 10 косинус омега т деп берілді. Және де біз бұл жерде негізі эпсилонның формуласы изначально, яғни бастапқыда былай болатын білеміз. Эпсилон нөлевой косинус омега т.
және бұл жерде бізде 10 мен эпсилон нөлевой бөлімі сәйкес келіп тұр. Ал эпсилон нөлевой дегеніміз осы батареяның максимум мәні. Сол жерден біз батареяның мәнін шығарып алдық сразу. Бізге берілген теңдеуден. Және де бізде нелер белгілі? Батареяның резистор белгілі, батареяның мәні белгілі, және конденсатор белгілі. Және де бізде жиіліктің мәні белгілі. Екінші pattern recognition бөлігінің екіншісінде бізде тізбекте не болып жатыр және бұл қандай тізбек, соны айтатын боламыз. Бізде бұл идеал RC тізбек. RC тізбек. Және де бізде бұл жерде резистор мен конденсатор тізбекте жалғанған, яғни серия жалғанған бір-бірімен. Және де тізбектегі ток күші бірдей. Ток күші бірдей. Енді pattern recognition'нан кейінгі біздегі Prada әдісіндегі екінші бөлігіміз бізде abstraction бөлігі. Яғни біз бұл abstraction бөлігінде бізде бұл тізбекте бізде есеп шығару барысында не маңызды және нелер маңызды емес, сол жайттарды жазып шығатын боламыз. Яғни бізде бұл есеп шығарып жатқан кезде нелер маңызды? Бізге маңызды әрине бұл жерде резистор маңызды рөл ойнайды, конденсатордың сыйымдылығы маңызды рөл ойнайды, және де бізде фреквенция, яғни жиілік өте маңызды. Ал нелер маңызды емес? Бізде бұл есепте әрине маңызды емесі, бізде бұл батареяның уақытқа байланысты тәуелділігі, токтың уақытқа байланысты тәуелділігі, және де осы тізбектегі басқа жайттардың уақытқа байланысты тәуелділіктердің ешқандай, уақытқа байланысты өзгерісінің ешқандай да маңызы жоқ. Ал бізде үшінші бөлік ол decomposition бөлігі, яғни есепті бірнеше бөліктерге бөлу, яғни күрделі есептерді бірнеше бөліктерге бөлу арқылы шығару. Яғни біз өзіміздің decomposition бөлігінде есепті қандай стептермен, яғни қандай бөліктерге бөліп, қандай әдістермен шығаратын боламыз, соны жазамыз. Бізде ең алғаш бұл жерден қарап тұрсақ, impedance тапқан оңай. Impedance кедергіні табамыз. Decomposition бөлігінде impedance тапқаннан кейін бізде тізбектегі ток табайық. Сол арқылы бізге кернеу өтсек болады. Және үшінші бөлігінде біз әр элементтің өзінің кернеуін табатын боламыз. Impedance дегеніміз яғни ол конденсатордық, әрине ол XC, біз білеміз. Оның формуласы бар бізде. XC тең 1 бөлінген омега С. Ток күшін білеміз біз, қалай табу болатын. Impedance тапқаннан кейін біз Z табамыз, яғни осы impedance. Және ток күшін де білеміз, қалай табатынымызды. Ток күші ол әрине кернеудің осы тізбектегі эпсилонның батареяның осы импеданс кедергіге қатынасына тең. Осы ток күшін аламыз, содан кейін бізде кернеу табатын боламыз. Ал енді бізде ең соңғы бөлік ол әрине бізде алгоритм бөлігі. Алгоритм бөлігінде біз әрине есепті осы белгіленген әдістерді сүйеніп шығаратын боламыз. Енді біз алгоритм бөлігіне келіп жеттік. Алгоритм бөлігін айттық, біз есепті белгілі бір бөліктерге бөліп шығарамыз, және де бізде бірінші жағдайды қарастырайық. Бізде frequency бірінші жағдайда 2,5 кГц-қа тең. Енді осы 2,5 кГц-қа. Енді біз бағана decomposition бөлігін айтқан болатынбыз. Есептің ең алғаш біз нені табамыз? Әрине бұл impedance кедергі табамыз. Impedance кедергі әрине бізде Z. Ол Z-тің формуласын біз жазған болып, айтқан болатынбыз. Бұл R квадрат плюс XC квадрат. Және де осы тізбектегі impedance кедергі табу үшін бізге әрине бірінші XC, яғни конденсатордың реактивті кедергісі керек. Оның формуласын жазған болатынбыз. 1 бөлінген омега C. Омега деген біз білеміз, ол 2πf-қа тең. Ол бұрыштық жылдамдық. Енді осы жерден формуланы тағы да түрлендірейік. Омеганың орнына 2πf EC. Енді осы жерден біз реактивті кедергісі конденсатордікін есептеп жіберсек. 1 бөлінген омега көбейтілген 14 көбейтілген
F frequency 2 dB көбейтілген 3. Және де бұл жерде бізде есептің жауабы 637 ohmды құрайды. Ол конденсатордың реактивті кедергісі, және де бізде тізбектегі жалпы импеденс кедергіні табайық енді. 637-нің квадраты қосылған 200-дің квадраты. Және де бізде жауап 668 ohmды құрайды. Енді біз осы тізбектегі decomposition'да айтқандағыдай тізбектегі ток күшін табайық. Тізбектегі ток күші әрине батареяның осы импеденс кедергіне қатынасына тең. Батареяның мәні бар бізде, ол 10 вольт. И оны 668 ампер ohmға бөлетін болсақ, бізде шамамен 0,015 ампер деген жауап шығады. Енді бізде decomposition мәні келесі әрбір элементтің бөлек кернеу. Резистордық әрине ол ток күшінің. Резистордың кедергісіне көбейтіндісіне тең. Оны шығарайық. 0,015 көбейтілген резистордікі бізде 200. Жауап 3 вольт. Ал мынау конденсатордікі болатын болса, конденсатордың реактивті кедергісіне көбейтіндісіне тең. 0,015 көбейтілген конденсатордың реактивті кедергісі бізде 637, және жауап бұл жерде шамамен 9,6 вольт шығады. Есептің екінші жағдайда дәл бірінші жағдай сияқты, тек бұл жерде 2,5 кГц емес, 25 кГц, және дәл сондай бірінші біз айтқандағыдай импеденс кедергіні табамыз. Импеденс кедергіні табу үшін бірінші конденсаторда реактивті кедергіні табамыз. Реактивті кедергінің формуласы бізде бар, 1 бөлінген омега С. Және оны біз бағана түрлендіргенде омеганы біз 2πf деп алдық, және формуламыз XC, яғни конденсатордың реактивті кедергісі, ол бізде 1 бөлінген 2πf С-ға тең болды. Және де осы жерден 25 кГц құрағанда конденсатордың реактивті кедергісін ақтайық енді. Бір бөлінген 4 көбейтілген конденсатордың сыйымдылығы 100. Және де бізде жауап шамамен 63,7 ohmды құрайды. Және де одан кейін біз енді тізбектегі жалпы импеденс кедергіні анықтайық. Импеденс кедергінің формуласын бағана жазған болатынбыз. R квадрат плюс XC квадрат. R квадрат бізде 200-дің квадраты қосылған 63,7-ның квадраты. Оны түбірге алатын болсақ, бізде жауап шамамен 210 ohmды береді. Және де 210 ohmды бергеннен кейін енді бізге бағана айтқандағы тізбектегі жалпы ток күшін табайық. Ол бізде дәл бірінші жағдай шығарғанда эпсилон бөлінген Z. Сол формуламен эпсилон бізде 10. Оны 210 вольт 10 вольт 210 ohmға бөлетін болсақ, бізде жауап шамамен 0,048 ампер шығады. Енді біз бағана бірінші жағдайдағыдай әр элементтің бөлек кернеуінің мәнін табайық. Бірінші резистордікі, ол яғни ток күшінің резистордың кедергісіне көбейтіндісіне тең. 0,048 көбейтілген 200 бізде шамамен 9,6 вольт. Ал екіншісі конденсатордікі, ол 0,048 көбейтілген конденсатордың реактивті кедергісі 63,7. Бұл бізде шамамен 3 вольтты құрайды. Есеміз шықты. Енді есеміздің келесі степінде біз осы computational thinking бөлігінің әдісінің келесі бөлігінде біз осы жауаптарымызды фальсификат симулятор арқылы жауаптарымызды тексеріп көретін боламыз. Енді есеміздің келесі бөлігінде, яғни біз есеміздің жауабын симулятор арқылы, фальсификат симулятор арқылы дәлелдейік. Бізде ең алғаш міне 2,5 кГц, және де бізде резистордікі және конденсатордың міне графиктарын алдым, және де қандай да бір уақыт өткізейік. Қандай да бір уақыт өткізгеннен кейінгі біздегі осы тізбектегі максимум және минимум максимум кернеулер бізде осы жауаптарымызды беретін болады. Өте көп уақыт өткіздім мен.
және де міне қарайық. Бірінші бізде резисторды қарайық. Резисторда бізде 2,5 кГц болғандағы жауабымыз бізде максимум кедергіміз міне 3 вольтты құрады. Жауабымыз сәйкес келеді. Ал конденсатордағы міне максимум кедергіміз бізде 9,6 примерно шамамен 9,6 вольт, яғни 9,5 9,6 вольтты құрады, және де бұл да келеді. Енді бізде екінші жағдай, яғни мынау біздегі батареяның жиілігін бізде 2,5 кГц емес 25.000 Гц деп көрейік. 25.000 кГц деп белгіледік. Және де бізде бұл жерде де қандай да бір уақыт өткізейік. Міне өте көп жиілік уақыт аралығы өтті. Және де біз қарайық. Бірінші бізде резистор. Резистордағы максимум кернеу бізде 9,5, бізде жоқ 9,6 шықты. Шамамен сәйкес келеді. Ал міне енді конденсатордағы максимум кернеу бізде шамамен міне 3,13, яғни 3 вольтты құрады. Ол да жауабымызға сәйкес келеді толықтай. Бұл дегеніміз есебіміз дұрыс шықты.